Сәлеметсіздер ме? Қазақша контентті қолдап төмендегі подписация деген бөлімді басуды ұмытпаңыздар. Бұл апаны қарттар үйіне келгеніне біраз жыл болса да ешкім іздеп келген емес. Күнде біреу келетінде терезені торлап отыратын әдеті бар. Біреудің баласы болса, болды ағыл-тегіл жылайтын. Қандай бақытты еді деп күбірлеп отыратын. Бірақ қарттар үйінде жатып артынан баласының іздеп келуі бақыт емес. Үйде немерелерінің ортасында отыру бақыт емес пе? Бір күні қасындағы керуертте жатқан Мария апай Шолпанның қалай мұнда тап болғанын сұрап еді. Ей, біреуге ор қазып өзім түстім ғой деп көзіне жас алды. Жастық бұл мен шалыс басқаным бар деп бастан аяқ баяндап берді. Шолпан мен Гүлжан екеуі бала кезінен бірге өскен құрбылар еді. Мектепте бір сыныпта оқыды. Мектепті бітіріп, үлкен қалаға оқуға келгенде екеуі бірге жатақханада тұрып, бір нанды бөлісіп жеген еді. Екеуі де сұлу еді. Шолпан өте пысық еді. Кез келген адамды сөзімен ақ баурап алатын. Гүлжан болса көп сөйлегенді ұната бермейтін салмақты қыз еді. Екеуі бірге жүрсе, Шолпан өзі ішінде, Гүлжан ішінде жауап қатып жүретін. Себебі Гүлжан жанына жақпаған адамдарға жауап қатуы қиын еді. Тек екі көзін әрі-бері төңкеріп қарап тұратын. Бұл қылығын Шолпан бірден түсіне қойып, Гүлжан ішінде жауап беретін еді. Оқуды бітірген бойда Шолпан көрші ауылдың жігітіне күйеуге шығып кетті. Өзінің пысық мінезімен баурап алған жігіт айырылып қалам деп Шолпанды алып қашты. Шолпан да қарсы болмай бірден келісіп екеуі отау құрды. Гүлжан болса да қалада жұмыс істеп қалып қойды. Әр демалысында ауылға барған бойда Шолпанды іздеп барып қасында бір-екі күн қонып әңгімелесіп қайтатын. Шолпан келін болып түскеніне 3 жылдан асса да әлде құрсақ көтере алмай жүрді. Гүлжан құрбысын қалаға ем алуға шақырды. Бір күні Шолпан қалаға келіп, Гүлжанның қасында жүріп, екі апта ем алып ауылына қайтты. Келесі айындайық, Шолпанда жақсы жаңалық болды. Ай күні жетіп, Шолпан шекесі торсықтай ұлды дүниеге әкелді. Шолпанның күйеуі Гүлжанға рахметін айтып, алғысын білдірді. Баласы жоқ кезде ештеңені білмеген Шолпанның енді тұрмыстық азын-аулақ ұрыс-керістер шыға бастады. Ұлды туып бердім деп түс ауғанша ұйықтап баласында ата енесінен қызғанатын. Осындай қылығы үшін жолдасынан қанша рет сөз естісе де қояр емес. Қаладағы құрбысы Гүлжанның өміріне қызығады. Қызғана да қарайтын. Жолдасын қалаға кетуге қанша көндірсе де көне қоймады. Көп ұрса берген соң болар, жолдасы екеуінің арасында алшақтық басталды. Бір күні Шолпан қалаға баласын алып кетіп қалды. Жолдасы рұқсатын бермесе де кетеді. Қаладағы жалғыз танысы Гүлжанға келеді. Баласымен өзін қуып жібереді деп жылап, енді қайтып бармаймын деп айтты. Өзінің асығыстық жасаған ғой, қалада 1-2 жыл жұмыс жасап жүретін қыз едің, күйеусіз қалатындай тиіп алдың. Енді міне, балаға обал емес пе, жетімсірекпексің бе? Әр нәрсеге басы қатып, аяғы тәтті деген болады. Бір күн демал, сосын ауылыңа қайтасың деп Гүлжан Шолпанның сөзін қолдамады. Мен аясаң нетті? Ауылда қолым күс-күс болып от жағып, ана екі қақпасты қарап шаршадым. Күйеуім ол күні түні далада жүреді. Кешкісін кір май сасып келеді. Сол кір киімін жуып қой деп маған лақтырып тастап кетеді. Мен не сонда оларға күңмін бе? Ана кемпір менің ұлымды бір ұстаса бермей отырады. Ол да жыныма батады. Шолпан, саған не болды? Ол кемпір сенің енең. Ұстаса немересі. Көп сөзді қой. Ойлан, мына баланың болашағы үшін бәріне дайын болуын керек деді. Екі күннен соң райынан қайтарып ауылына салып жіберді. Гүлжан да тұрмыс құрды. Ауылға емес, қаланың баласына, жұмыстас құрбысының бір туысқан ағасына. Өзі жігіт атаулымен жүрмеген қыз бір-екі рет сөйлесе салып, жақсы жігіт екеніне көзі жетті ме, бірден ешкімге айтпастан тұрмысқа шықты. Қалада дүркіретіп үйлену тойын жасады. Шолпан сол тойға да ауылдың күйбең тіршілігінен шыға алмай келе алмады. Сол тойға бармадым деп шу шығарып, жолдасымен тағы да жанжалдасты. Негізі тойға бару керек еді. Сол күні енесі қатты сырқаттанып қалды. Сол анасының ауырып қалғаны үшін Шолпан да қалаға жібермеген еді. Шолпан ашуланып, енесіне де дұрыстап қарамай, бар ашуын баласынан алып, үйдің берекесін алды. Осы қақпастар қашан өлер екен деп, солай екеуі өлсе бақытты болатындай өзінің алдында не күтіп тұрғанын қайдан білсін. Гүлжан тұрмысқа шыққанына міне 5 жыл толса да, 3 баланы дүниеге әкелді. Тіпті жолдасы жұмысқа шығуына қарсы болды. Жолдасының шағын кәсібі бар еді. Гүлжан үйде 3 баласын қарап, Дамир келгенше тамағын дайындап, үйді мұнтаздай таза ұстайды. Шолпан сол ауылда тұрып жатты. Енесінің қатал мінезінің арқасында ғана әлі де сүйретіліп жүр. Бар ойы қалаға кету еді.
Жалғыз ұлынан соң құрсақ көтере алмады. Ұлы да жігіт болып өсті, әкесінің қолғанаты болды. Бірге жүріп машинелерін жөндеседі, қажетті заттарын әкеп беріп тұратын. Әкесі бүкіл ауыл білетін жақсы машина жөндеуші еді. Шолпан баласының әкесінің қасында жүріп бұлай жүргенін құптамайтын, тіпті күйеуін менсінбейтінді шығарды. Үйдің тірлігінде шала істеп жата қалуға асығатын. Үйді жинамай, тірлігінде де шала жатқан. Үй жинамай қалса, бетін күтіп өзін де қараудан жалықпайтын. Бар ойы әдемі болып жүру. Ауру қалса да әдет қалмайды демекші, өзін өзі жақсы күту. Бала күнгі әдеті. Араға 5 жыл салып Шолпанның енесі де келмес сапарына кетті. Үйде өзі армандағандай ханшайымдай сезіне алмады. Мәселе енесінде емес, өзінің жолдасында, көңілінің суып кеткені еді. Үй ішінде күнде ұрыс керіс. Шолпан ұлын алып қалаға кету арманы еді. Өзін ауылдың әйелі атауға қимайтын. Қалада күшті киініп, үнемі әдем жерлерде қыдырып жүрмін деп елестетіп, қиялға батып жүретін. Баласының жазық демалысының шығуын күтіп жүр. Ұлы демалысқа шыққан еді, Шолпан қалаға қыдырып келеміз деп жолдасын алдап, біраз киімдерін алып кешкі автобуспен қалаға жол тартты. Шолпан қалаға келген бойда Гүлжанға хабарласты, басқа барар жер жоқ. Баласымен қыдырып келген болар деп ойлап, Гүлжан қуанып кетті. Үйінің мекен жайын айтып, таксиге өз телефонымен табыстады. Отбасын құрғалы екеуі бір-бірін көрмеген. Гүлжан етін асып дастархан жайып, жұмыстағы жолдасы Дамирға хабарласты. Дамир, бүгін ертерек кел, ерекше күн бе? Иә, мен үшін ерекше күн, Шолпан құрбым келе жатыр. Шолпан, о, көрекші сол құрбыңды. Көп естейміз, бірақ көрмедік. Жарайды, ертерек келуге тырысамын. Шолпанның қоңырауынан соң Гүлжан тыным таппай дайындалып, терезеден ауланы бақылап тұрды. Бір кезде телефон жырылдады, тұтқаны көтеріп еді. Гүлжан, келіп тұрмыз. Қандай үй деді. Екеуі бірін-бірі көрмегелі біраз жыл болған соң әңгімелері таусылар емес. Әсіресе Шолпан ауылдың барлық жаңалығымен келгенінен тоқтамады. Гүлжан ауылдан кеткелі біраз жыл болған соң бірін таныса, бірін танымай басын изеп отыра берді. Екеуі кештің қалай батқанын білмейді. Шолпан әдемі жаңа заманға сай жиһаздар мен Гүлжанның үйін көріп қызғанып қалды. Барлық бөлмесін аралап көріп, Гүлжанға құтты болсын айтып тұрғанымен ішінен қызғаныш кернеп тұрды. Есіктің қоңырауы шырылдап, Гүлжан бөлмесіне баласын емізіп отыр еді. Шолпанға есікті ашуын өтінді. Шолпан айнаға қарап, өзін ретке келтіріп алып, есікті ашты. Есіктің ар жағында ұзын бойлы денелі классикалық үлгіде киген, қолында сөмкесі бар еркек тұр. Сізге кім керек? Маған Шолпан ханым керек еді деп Дамир әзілдеді. «Иә, мен, сіз кімсіз? Мен Гүлжан деген сұлудың жүрегін жаулаған Дамир мырзамын» деді. «Дамир» деп Шолпан таңырқап қалды. Шолпан Гүлжанның жарын дәл осындай сымбатты, көз тартарлық қалталы азамат деп ойламаған еді. Гүлжанды өзінен үнемі төмен санайтын Шолпанның қызғанышы одан әрі арта түсті. «Гүлжан менен сұлу емес қой, мынадай жігіттің жары болу деген менің арманым еді. Қалайша мен шалыс бастым, асықтым. Болмаса осы жігіт дәл менікі болар еді» деп стол басында тамаққа тәбеті тартпай Шолпан көңілсіз отырды. «Шолпан, үнсізсің ғой, Гүлекең сені сөзшең қыз еді» деді. «Әлі келгенде сөйлегенді көрмедік қой» деді дауыстап. Шолпан селк етіп, «Сізді бірінші рет көргеннен сөйлеп басыңызды ауыртып шошытып алмайын» дедім. «Ой, мен ондайдан шошымаймын, керісінше жақсы көремін. Мына Гүлекең күнде миын аштамын, бірақ тәтем күліп қана қойып отырады, артық сөйлемейді ғой, шіркін. Жалпы жағдайыңыз қалай? Неге бажамызды ертіп келмегенсіз? Ой, бәрі жақсы, бажаң ауылда сол жүр ғой, май-май болып елдердің машинелерін жөндеп» деді жақтырмай. «О, жақсы ғой, қазір ондайлардың табысы көп. Қайдан ауылда қарызға жасатып ақшасын ала алмай жүреді? Онсы дұрыс емес, ауылда еңбекті бағалау дегенді онша біле бермейді ғой. Қалада болсыншы, қырып табар еді ақшаны. Сен отырар едің, шырт-шырт санап үлгермей ақшаны» деп күлді. Гүлжанның балалары жылап ұйықтауға шығып кетті. Дамир мен Шолпан стол басында ұзақ отырып әңгімелесті. Екеуінің әңгімесі жараса кетті. Шолпан Дамирға сөз бермей, ішкен ыдыстарын да жуып тастады. Шолпанға Дамир ұнап қалды. Жатар жатқанша Дамирдің асты үстіне түсіп жүгіріп жүрді Шолпан. Таңертең Дамир жұмысына тұрып еді. Үйдің іші бір тәтті тамғамды иісі аңқып тұр. Қасында Гүлжан баласын құшақтап ұйықтап жатыр. Күнделікті Дамир ертең таңғы ас ішпей шығатын.
Бүгін мына иістен тамақтанбай шықпаса болмайдыр. Жуынып ас үйге кірсе Шолпан қысқа көйлекті киіп алған газдың қасында құймақ пісіріп тұр. Газға тызылдап буы бұрқырап шай да қайнап тұр. Дамир стол басына отыра кетті. Ал шайыңызды құйыңыз, мына құймақтың иісі жұмысқа қарай жібермей тұр. Мен өзі күнде ауылда ерте тұрып үйренгенмін ғой деп мысқылдап. Бірақ ауылда бірде бір рет болсын ерте тұрған Шолпан жоқ. Дамирға өтірікті ұялмастан айтып тұр. Екеуі әңгімелесіп шайын ішіп Дамир жұмысына кетті. Гүлжан түнмен балалармен әлек болып тал түске дейін ұйықтады. Ұйқысынан тұрса Шолпан ұлымен теледидар көріп отыр екен. Екі күн өтті. Шолпанның аузынан ауылға қайтам деген сөз шықпады. Гүлжан түскі астында Шолпан қалаға не бұйымтайымен келдің? Келгелі байқаймын, жолдасыңмен де суық сөйлесесің, не жағдай? Мен ауылда не көрмедім, күні-түні малдың артында, не киерге киім, ішерге дұрыс тамақ жоқ. Күйім болса бар тапқанын ішіп жүреді, одан қалса ұрады. Ұлым да өсіп қалды, баламның болашағы үшін жаңа өмір бастауға қалаға келдім. Пайдасынан зияны көп байдан ертерек құтылайын дедім. Сонда сен ажыраспақшысың ба? Иә, сен одан да Дамирмен сөйлесіп маған бір жұмыс тауып берсең, пәтерге кетіп күнімді көремін ғой. Бұлайым әңгімені құлағы шалып қалған баласы бірден жүгіріп келіп, мен ауылға қайтамын, әкеме қалада қалмаймыз, сіз тек бір аптаға демаламыз, қыдырамыз дегеніңіз қайда? Балам сен араласпа, қазір бәрін түсіндіремін. Жоқ, мен әкеммен ауылда тұрғым келеді деп ұлы жылады. Гүлжан қанша тырысса да Шолпанды көндіре алмады. Ақыры Дамирмен сөйлесіп жұмыспен көмектесуге сөз берді. Шолпан Дамирдің кеңсесіне жұмысқа орналасты. Артынан жолдасы іздеп келіп еді. Ауылға қайтпайтынын өзінен ажырасасын кесіп айтты. Әкесін көріп баласы жылап бірге еріп ауылына әкесімен қайтып кетті. Шолпан баласының кеткеніне тіпті қайғырмады да. Оған осы қаладағы өмірі ұнап жүр. Анда-санда баласына хабарласушы еді. Соңғы айларда оны да қойды. Себебі Дамир екеуі жақсы тіл табысқан. Тіпті кей күндері өзінің пәтеріне Дамирді шақырып алып екеуі көңіл жарастыратындар да бар. Гүлжан болса құрбысының бұндай әрекетінен бейхабар. Үйде бала шағасымен Дамирдің жолын торауылдап жүреді. Шолпан болса бар тапқанын өзіне жұмсап салонның есігін тоздырған. Үстіне соңғы үлгідегі киімді киіп өзі ханшайымдай сезінетін. Ауылдағы баласымен жолдасының не ішіп не істеп жүргендермен жұмысы жоқ. Бар ойы Дамирмен өткізіп жүрген тәтті түндері үшін мәз. Гүлжан ұяңдығы басымда болған соң Шолпанның әрбір қылығын өзіне Дамирді баурап алды. Тіпті Дамир да қолы қалт етсе болды Шолпанның қасынан табыла кететін болды. Екеуі Гүлжанның ту сыртынан пышақ ұрып жүргеніне ойланып та жүрген ол жоқ. Дамир қанша рет енді бармаймын деп өз-өзіне серт берсе де қалай Шолпанның есігін қағып тұрғанын байқамай қалатын. Үйге келіп Гүлжанды көргенде өзіне ұялып тіпті Гүлжанмен сөйлесуге де ұяты жібермей тамағын асығыс ішіп үндеместен төсегіне құлай кететін. Гүлжан аңқау байғыз Дамирді жұмысында қиындықтар болып жатқан болар деп мазасын алмаймын деп артық сұрақ та қоймайтын. Дамир түнмен ұйықтай алмай таңертең ерте тұрып жұмысына кететін. Кештетіп келіп Гүлжан былай тұрсын балаларына да көңіл бөлуді қойды. Ойының бәрі тек Шолпанда еді. Араға 5 ай өтті. Шолпанның аяғы ауырлады. Бұл жаңалықты естіп Дамир есеңгіреп қалды. Істің арты былай боларын білмеді. Енді не істеймін деп күнде басын тауға тасқа ұрып жүргенде үйге де ашулы келіп жүрді. Жанындай жақсы көретін балаларына ұрсып, Гүлжанның әрісіне тиісіп ашуланып, осылардан ашуын алып жүрді. Көп ойланып Шолпанмен сөйлесуге келді. Мына баланы қайтпексің? Қайткен несі жаным, туамын, сенен бала тусам арман болмас еді, деді Шолпан қасында отырып, Дамирді сипалап. Тоғаны несі, менің өз атбасым барын ұмытпа, маған баланың керек жоқ, ақшаңды беремін, ертең барып құтылатын бол. Сен маған өйтіп үйретпе, өзім білемін, отбасың барың енді есіңе түстіме, неге менің қойныма жатарда ойланбадың? Білмеймін мен саған қалай жоғалап жүргенімді. Шайтан түртті, ұзын сөздің қысқасы осымен бәрі бітті. Тусаң да маған бәрібір, тек бала менікі екенін Гүлжан білмейтін болсын. Мен отбасымнан айрылым келмейді, ұқтың ба? Шолпанды жұлқылап жіберді де Шолпанның сөзін тыңдамастан сыртқа шап кетті. Шолпан ашуға болығып Дамирдан мұндайды күтпеген еді. Өзін құлай сүйеді деп жүрген Дамирді енді таныды. Бөлмеде әрі-бері жүріп не істерін білмей, бір кезде телефонын алып Гүлжанға қоңырау шалды.
Сәлем, Күлжан. Мені кешірмеуі мүмкін, бірақ айтпасқа болмайды. Тыныштық па? Жоқ, тыныштық емес. Сенің анабайың Дамир күнде маған келіп, сені сүйемін деп мазамды алып қоймай, мені төсекке сүйреп жүрді. Енді міне аяғым ауырлағанда мені керексіз қылды. Ана байсымағың оңбаған адам екен. Не деп кеттің, Шолпан? Аяғың Дамирдан ауыр ма? Қалайша? Сен сонда менің көзімді бақырайтып не істеп жүрсің? Сені ауылдан келгенде үйіме паналатып, жұмысқа да кіргізіп, көмек қолын созғаныма рахмет дайым осы ма деп, Гүлжан айғайлап жылап дірілдеп кетті. Оңбаған, сені байың сондай қылығың үшін тастаған ғой, енді сен мен үшін өлген адамсың, кет деп тұтқаны қойды. Тұтқаны қоя салып жылап-жылап, не істерін білмей аптырап тұрып, үш баласында анасының қатты даусымен жылауынан шошып, үшеуі де анасының етегіне жабысып жылап жатты. Гүлжан үшеуін құшақтап жерге отыра кетті. Өзін өзі сабырға шақырып, балаларын жұбатты. Ішінде талай ойлар мазалап жатты. Дамир келсе қазір не істермін деп ойлап отырды. Дамир есіктен кірген бетте Гүлжанның жылап отырғанын көріп, бірден Шолпанның хабарлап қойғанын сезді. Үндеместен үйге кірді де, алдынан жүгіріп шыққан ұлын көтеріп сүйіп, Гүлжанның қасына келді. Гүлжанның көзі ісіп кеткен, тіпті өмірден түңіліп кеткендей, айтарға сөзі жоқ. Дамир неден бастарын білмей, Гүлжанды құшақтап отырған үш баласын ертіп жатын бөлмеге келді. Үшеуін алдап ойыншықтарын беріп, қалтасынан үшеуіне де кәмпиттен ұстатты да, тізесін құшақтап отырған Гүлжанға келді. Не десең де сенікі дұрыс, қандай шешім шығарсаң да қарсылығым жоқ. Мен кінәлімін, шалыш бастым, тек бір ғана өтінішім. Мені балаларынан айыра көрме деп Гүлжанды құшақтауға ұмтылып еді. Гүлжан қолын қағып жіберді. Саған қолданатын жазам да жоқ. Не үшін? Қалай ғана басқаның қойнына жатып, түк білместен келіп, менің ақ төсегімді былғап жүрсің? Мен ақымақ аңқау сорлы басым, сенің жұмысыңда қиындықтар бар-ау деп жүрсем? Иә, мойындаймын, мен Шолпан сияқты әдемі емеспін. Шолпан сияқты пысықта емеспін, бірақ менің саған сыйлаған үш перзентімше. Неге мені емес, үш баланы ойламадың сен? Дамирді ұрғылап жатты. Бар айтарым, үйден кет, көргім келмейді. Үш балаңды көргің келсе, әр жексенбі алып кетсең болады. Есігіне де пысық саусағымен есікті нұсқады. Дамир еш жауап қатпастан бөлмеге барып, киімдерін жинастырып, үш баласының маңдайынан иіскеп құшақтап ұзақ тұрды да кетіп қалды. Дамирдің есіктен шыққаны сол еді, Гүлжан айғайлап жылап, қолындағы телефонын лақтырып жіберді. Үш баласы Гүлжанның даусынан қорқып жылап шулап кетті. Отбасылы болғалы берекесі кетпеген үйдің берекесін бірер минуттағы Шолпан кетірді. Гүлжан тіпті өз-өзіне қол жұмсауға дейін барғысы келіп еді. Үш баласын көріп, өз-өзін қолға әрең алып сабырға шақырды. Бірақ өзегі өртеніп жанып барады. Дамир мен Шолпанға айта алмай, ішінде қалып кеткен біраз сөз жатыр. Шолпан үйіне келген күннен есіне алып, «Я Алла, маған қиянат жасаған жандардың жазасын өзің берерсің, мен оларға бақыт тілеймін тек», деді. Үш баласын құшақтап төсегіне жатып ұйықтады. Гүлжан Дамирдің үйінен кеткеніне міне айдың жүзі болды. Болса да өмірге құлшыныш жоқ, өзі біраз салмақты тастап арықтап кетті. Үйдегі ақша таусылды, ендігі жұмыс істеп өз күн өз көруге тура келді. Дамирдан бір тиын алмай өз күн өз көргісі келеді. Тіпті отбасындағы жағдай жайлы ешкімге тіс жармады, бірақ Шолпанның өзі Дамирмен көңіл жарастырып жүрген кезде бұрынғы көршісін мақтанып қылып айтқан екен. Соны естіп ауылдағы Шолпанның жары мен ұлы іздеп келді. Шолпанның жүкті екенін естіп күйеуі лайықты сөздерін айтып бетіне түкіріп кетіпті. Өсіп қалған ұлы барлығын түсініп жылап тұр екен. Қандай болса да анасы ғой, бірақ сол анасынан жылылық көрмегені көп. Ұлын ертіп ат құйрығын кесіп ауылына қайтты. Дамир Шолпанды жұмыстан шығарып жіберуге тырысқанымен заңға қайшы келіп тұр. Жүкті әйелді жұмыстан шығаруға болмайды, бүкіл кеңсе біліп қояр деп жанын шүберекке түйіп жүрді. Бұрынғы Дамир жоқ, ол да азып тозып кеткен. Жағдайын жасап отырған әйел жоқ, күні-түні уайым жеп жатыр, тек жұмысы ғана алға жетелеп келе жатыр. Көп ойланып, Гүлжанның сыпайылығы мен ізеттілігі ешкім жетпейтініне көзі жетіп, өзіне деген сенімін жоғалтып алған үшін қатты назданатын, қалай шабай шалыс басқанын өзі де түсінбей қалды. Шолпан Дамирді тек өзінің ептілігімен, сайқалдығымен баурап өзіне тартып алды. Дамир қанша қарсыласса да өзі жабысып тұрғанына
Бірақ соңы не боларын екеу де ойлаған емес, тек бір күндік ләзәттің жетегінде жүрген еді. Арада 8 ай өтті. Гүлжан бәрін ұмытуға тырысып, жұмыс пен үйдің және балабақша арасында шапқылап жүр. Балалары әкесін сұраған кезде жүрегі қағайыр алып, әкелерің алыста жұмыста деп шұбататын. Шолпанның ай күні жетіп тұр. Аман есен босанып алсам, Дамир баласы үшін келеді деген сенімі мол. Тіпті құрбысы Гүлжанның көңілін ойлап жүрген ол жоқ. Бар ойы Дамир мен кең зәулім үйде балаларымен бақытты тұру. Түн іші Шолпан оянса толғағы қысып жатыр екен. Орнынан тұрып жедел жәрдем шақырды, бірақ толғақтан бөлек өзін жайсыз сезініп тұр. Басы қатты ауырлап, көзін ашар емес. Жедел жәрдемнен соң түн ортасында Дамирға хабарласты. Дамир, келші, тез баламыз өмірге келгелі жатыр. Өзімді жайсыз сезініп тұрмын. Дамир үн қатпастан тұтқанын қоя салды. Түн ішінде жайсыз қоңырау, ұйқылы ояу Дамирді есеңгіретіп, бірден киінуге кірісті. Киініп болып қайтадан ойланып, барғанымды Гүлжан естісе арамыз одан сайын ашылайды ғой, деп қайта шешініп жатып қалды. Бірақ ұйықтаса да мазасы қашты. Шолпан жедел жәрдеммен перзентханаға келді. Есікті қарайлап Дамирді күтіп тұр. Басының сынып бара жатқанын айтып жылап тұр. Дәрігерлер тексеріп сыбырласып сөйлесті де бірден операция бөлімшесіне алып кетті. Көзін ашып Шолпан оянса суық бөлмеде реанимация бөлмесінде жатыр екен. Ішіне ақырын қолын қойып көрді. «Балам қайда?» деді. «Тыныш жатыңыз» деді. Палатаға ауысқанда Шолпан баласының өмір есігін ашпай жатып шетінегенін естіп көп жылады. «Қызым, сенің өзіңді әрең аман алып қалдық. Көп қан кетті. Балаларың бар ма?» «Иә» деді бір саусағын көрсетіп. Деді де үнсіз отырды. «Дәрігер, айтайын дегенім, енді сіз ана болу бақытынан айырылғансыз», деп сол сөзге көрінген балаңыз аман болсын, көзге көрінген балаңыз аман болсын, бастысы өзіңіз амансыз деп Шолпанның арқасынан қақты. «Қалай сонда, сіздің жатырыңызды алып тастауға тура келді, шындық осы» деп шығып кетті. Шолпан бүкіл палатаның басына көз жүріп алды. Жылап жатып ауылдағы жалғыз ұлы есіне түсті. Баласын сағынған еді. Енді білгендей, Дамирға қоңырау шалуға телефонын алды, көп ойланып отырып, Дамирға емес, баласына қоңырау шалды. Шолпанның қоңырауынан ұлы қатты жауап берді. Себебі әкесінің қамқорлығын көрген бала жылаған анасының дауысына көңіл бөлмеді. Тыңдап тұрды да, «Сау болыңыз, менде енді ана бар, бұрын тек әкем еді, енді анам да бар» деді. «Анасы несі?» «Жоқ, сіз бізді тастап кеткеннен соң әкем үйленді. Қазір мен ол кісіні мама деймін. Өзі өте мейірімді» деді. Бұл сөздер Шолпанның жүрегін тілімдеп тастағандай болды. Шолпан қаладан келмеген соң жолдасы туысқандары жиналып жүріп, көндіріп сол ауылдың тұрмыс құрмай отырып қалған бір келіншегімен көңіл қостырған екен. Отбасында балаңда жатырынан да бәрінен айырылған Шолпан енді барар жер жоқ. Дамир балаларына қайта барып жүріп Гүлжанды көндірді. Екеуі қайта қосылды. Біраз уақытқа дейін аралары суық болып жүрді. Уақыт емші демекші бәрі реттелді. Дамир Шолпанды жұмыстан шығарып тастады. Жұмысынан айырылған Шолпанның барар жер жоқ. Ауылына қайтып келіп еді. Отбасылы болған жолдасы кіргізбеді. Ұлы да кетуін талап етті. Жылап еңіреп ауылға масқара болып қайтадан қалаға келді. Қалада еден жуып күнін көрді. Енді өкінгенмен пайда жоқ. Бәрі кеш еді. Қалада әр пәтерді шарлап жүріп, ақыры денсаулығынан айырылды. Баласында анасына қайрылып келмеді. Қазіргі кезде баласы үйленіп, немересі де бар. Бірақ сол немерені көріп құшақтап есігі бақты бұйырмаған. Міне, қарттар үйіне келуінің себебі осы екен. Өз бақытын өзі теуіп, қазіргі кезде осы қарттар үйіндегі бөлмелестері болмаса бірде-бір жан араласпайды. Тіпті өз туыстары да бізді қарап ет қылдың деп кезінде бас тартқан екен. Өзіне әлі де қатты өкінеді. Тіпті кей кездері сол бұрынғы ауылдағы күнін сағынатын. Қазақша контентті қолдап, арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. Және де менің каналыма кірген кезде осы жерде плейлисті деген бөлім бар. Осы плейлисті бөлімінен өздеріңізге керекті видеоларды, пайдалы кеңестерді, аудиокітаптарды, және де қазақша әңгімелер, және де жаңадан шыққан әңгімелерді тыңдай аласыздар. Арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. 70 мың оқырман бар екен, 100 мың оқырманға жету үшін бар болғаны 30 мың оқырман қажет. Сондықтан
Давайте бәріміз арнама тіркелуді ұмытпайық.